Өрік бұл раушан гүлділер тұқымдасына жататын ағаш тәрізді бақша өсімдігінің жемісі. Ол солтүстік шығыс Қытайдан келеді. Содан кейін ол Армения мен Орта Азияға, содан кейін біздің елге тарайды. Оның жемістері дәмі мен қош иісімен ерекшеленетін құрғақ және майлы жемістер. Танымал дәмінен басқа бұл күншуақты жеміс өте қоректік болып табылады. Ал өріктің пайдасы мен зияны тақырыбы бөлек талқылауға лайық. Өріктің пайдасы: жүрек қан тамырлары жүйесін күшейтеді. Калий, магний және темір өріктің барлық компоненттері оларға қан тамырларының тонусын жоғарлатуға, ауыр анемия кезінде дененің күйін жақсартуға және қандағы гемоглобин деңгейін жоғарлатуға мүмкіндік береді. Өрік әсіресе жоғары қан қысымы, аритмия, стенокардия және миокард инфарктінде пайдалы. Айта кету керек, кептірілген өріктің құрамында жаңа піскен жемістерге қарағанда 6 есе көп калий бар. Өрік флавоноидтар үшін де пайдалы. Олар варикозды тамырлардан арылуға көмектеседі, қан тамырларын күшейтеді. Өріктің оң әсері жеміс-жидекке бай талшықта болады. Бұл ішекте холестериннің сіңуін азайтуға мүмкіндік береді. Ол жерге тамақпен түседі. Сонымен қатар оның артық мөлшерін денеден шығарады. Жемісті үнемі тұтыну атеросклероздың алдын алуға көмектеседі. Диуретикалық әсері бар. Калий диуретикалық әсерге ие. Бұл өрік жемістерін жүрек ақауы бар адамдарға ғана емес, бүйрек пен қуық аурулар бар адамдарға да қолдануға мүмкіндік береді. Осыған байланысты өріктің тиімділігі нефрит және уролитияда байқалады. Миды белсендіреді. Күн жемісінде бар магний мен фосфор мидың жұмысын қалыпқа келтіреді, есте сақтау қабілетін жақсартады және жүйке импульстарының өткізілуін ынталандырады. Оның қақырық түсіретін және микробқа қарсы қасиеттері бар. Өріктің суық тию кезінде бронхитпен, ларингитпен және бронх демікпесімен, қақырықты шығарумен және құрғақ жөтелмен қақырықты жоғарлатқанда қолдану ұсынылады. Ал инфекциямен жұқтырған кезде жемісті табиғи антибиотик ретінде қолдануға болады және жалпы иммунитетті жоғарлатады. Жалпы созылмалы интоксикация кезінде тиімді. Өрікті үнемі қабылдау химия өнеркәсібімен байланысты адамдарға немесе өнеркәсіптік қалаларда тұратындарға улы заттар мен пайдаланылған газдардың зияндылығын төмендетуге көмектеседі. Терінің күйін көру өткірлігін жақсартады және қатерлі ісіктің алдын алады. А дәрумені бета-каротин деп те аталады. Теріге жақсартатын әсері де және көру органдарындағы патологиялық өзгерістерді бейтараптандырады. Көзді қоректік заттармен қамтамасыз етеді және жақсы көруді қолдау үшін оларға әмбебап әсер етеді. Бірақ А дәрумені сонымен қатар асқазанның, өңештің, өкпенің және тамақтың қатерлі ісігінің алдын алатын белгілі антиоксидант болып табылады. Бұл дәлелденген факт. Метаболикалық бұзылулар мен асқазан ауруларын арналған. Метаболизм процестерін күшейтеді. Ішекте тағамның сіңуі мен қорытылуын. Бұл қасиеттер бұрын талшықпен қамтамасыз етілген. Қажетті әсерге жету үшін сіз күніне 100 грамм жеміс жеуіңіз керек. Өрік шырыны кальций мен темірге бай. Олар жүкті әйелдердің денесіне өте қажет. Себебі бұл микроэлементтер ұрықтың өсуін тездетеді. Жемістің сол компоненттері дисбиозға оң әсер етеді. Жүйке жүйесін нығайтады. Өрік күйзелістен, ашуланшықтықтан және көңіл күйді жақсартатын тамаша өнім. Балалардың толық физикалық және психикалық дамуын қамтамасыз етеді және олардың иммундық жүйесін нығайтады. Құрметті көрермен, сізге видео пайдалы болған болса, арнаға жазылып, лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіз. Деніңіз сау болсын.